Құрмет орденінің иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қызметкері, халық күйшісі Ермек Қазиев 75 жасқа толды. Күйшінің кіндік қаны тамған Бөкей Ордасы ауданында күмбірлеген күй ғұмыры атты шығармашылық кеш өткізілді. Шығармашылық кешке келген көрермендер күйшінің өмірімен, оның ұлттық өнерге келу жолымен таныс болды. Менің үлкен өнердегі алғашқы жолым осы топырақтан бастау алған дейді күйшінің өзі де. Кейіннен білімін жетілдірген Ермек Қазиев Қазақтың төл өнерін алыс жақын шетелдерге танытты. Оның алдынан тәлім алған шәкірттері де ұстазының жолын қуып, күй өнерінің кең көлемде дәріптелуіне атсалысып жүр. Шығармашылық кеште мерейтой иесінің өзі де бірнеше күйді тарту етсе, оның ізін басқандар да сахна төрінен көрермендерге күйден шашу шашты. Ауылдастарының ыстық ықыласына бөленген күйшінің иығына шапан жабылып, сый құрмет көрсетілді. Кейінгі мынау ұрпақтардың осы күйге деген, күй өнеріне деген жаңа талпыныстарын солардың үйренуіне әлде де күш-қуат қайратыңды салып, өзіңнің өнеріңді жалғай бер дегім келеді.